Монголияда қандастардың кіші құрылтайы өтті. Бұл жиын қазақ-монгол дипломатиялық қарым-қатынасының 30 жылдығына орай ұйымдастырылды. Керелі кездесу Улан Батырдан бастау алды. Бұл ауданда 5000-нан астам қазақ тұрады. Қазақстандық делегация Налайх, Баян-Өлгей аудандарына да барып, ондағы қандастармен де жүздесті. Қазақстан мен Монголияның дипломатиялық, мәдени, саяси, әлеуметтік, экономикалық қарым-қатынасын талқылады. Бұл сапардың мақсаты Монголияда тұрып жатқан, оның ішінде Баян-Өлгейде тұрып жатқан қазақ қандастарымызбен қауышу, қандастарымызбен отырып, ортадағы келелі мәселелерді талқылау.